Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізге қараңыздар не келді. Кешегі айтып жатқан сыйлық боксымыз келді. Мен оның бірнешеуін заказ бердім. Қазір өзімдікін ашып көрсетемін, ішіне не бар екенін. Сіздер таныс болу үшін. Маған өте қатты ұнады, әлі мен ашқан жоқпын, сіздермен бірге ашамын деп. Және де уже комментарийларды қарасақ, уральский алмадыңыз ба деген вопростар бар екен. Алдым, кешегісіде бар екен. Және басқа да түрлі глиналар бар екен. Оларды да алдым. Қазір мен сіздерге көрсететін боламын. Ал күтіңіздер. Ал міне қараңыздар, бұл біздің бокстарымыз. Қазір мен біреуін ашып көрсетемін. Қалғандары уже ұтып алған жандарға кетеді. Яғни 4 заказ бердім, 4 штугын. Қазір бірге ашып көрсетеміз. Ал мынау жаңағы глинамыз, мелдарымыз, жаңағы тағы да бір новинки түрлері бар екен, соларды заказ бердім. Қазір ашып көрсетеміз. Ал өте әдемі упаковкаленген екен. Бисмиллахи ашайық. Ой, мама. Түйіндеп тастаған ба? Все ашылды. Маған ұнап жатыр коробкасы. Өте әдемі көрінеді. Керемет. Ух ты, қараңыздар, қалай барлығы бар ішінде. Глинамелдардың түр-түрі бар екен, қараңыздар. Так. Чай, коричневый, Туркестан коричневый, зеленый. ТТ деген, по-моему, Туркестан, да? Или қалай? Красный, кофе, шоколад, чередейка, клубничка, шоколад, ореховый дейді. Прям необычный екен. Бірінші рет. И Астана бар екен. Ну, кішкене, но бірақ для пробы можно осылайынан. Қандай рахат та? Егер маған осындай шанс болғанда, мен тоже қатысып алатын ем. Уральский мел бар екен, оказывается. Прикольно. Подвислый. Бұлар мелдар получается. Старый оскол. Сластена, Астана. Снежок. Так, летний. Песчанка, самый вкусный. Петропавловка. Ватутин, воздушный, Ахтубе, воздушный, розовая узбечка и, наконец, уральская. Ну, в целом, прям керемет. Так, екеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 15 и қалғандарымен мыналармен бірге теңеседі, значит. Супер, маған ұнады. Необычный такой. Бұл өзінде біздің боксымыз, қараңыздар қандай объемда, 26 түрлі, барлығында дәмін көре аласыздар. Ішінде ең сортовый деген ең керемет отборный деген мел глиналары бар. Ақтөбені тоже мақтайды, бірақ мен дәмін көрмеппін, бірақ заказ бердім бүгіндікке. Қазір енді заказ берген глиналарын ашып көрсетейін. Глинамелдарын получается. Ақтөбе. Уральская. Уральская? Ну, как-то странный түрі. Или ну, такой темный ма, негізі уральский деген мынандай светлый болу керек еді ғой, да? Неке мынандай светлый. На, по-моему, подарок. Круто. Рахмет көп. Еще білесіздер ма, маған доставканы тегін әкеліп тастады. Вот уральский, мінеки уральский. Мына уральский енді. Енді мынаны түсінбедім, почему бұның сортында уральский деп жазылып тұр екен?
Ал мынау кембрийский дейді. Кембрийская. Бұлардан мен көп заказ бермедім, просто для пробы көрейін деп. Болды, осымен распаковкамыз аяқталды. Қалғаны мыналар енді получается 4 штугы ертең жеңімпаздарға кететін болады. Ақшалай алам дегенге ақшалай салып жіберемін. Осылай 26 түрлі глиномелдарымен алам дегендерге коробкасымен осы күйінше салып жіберетін боламын. Күшті возможностьқа қыздар үлгеріп пайдаланып қалыңыздар. Енді достар, конкурстың шарттарын айта өтетін болсам, мен біраз уақыт бойы эфир түсірмей YouTube'қа шықпай кеткеннен кейін менің охватым, менің рейтингім өте төменге түсіп қалған. Сондықтан мен қазір ойнатпаймын. 5000 подписчикқа жеткен кезде ойнататын боламын. Instagram каналында 5000 подписчикқа жеткен кезде YouTube'қа подписаться ету керек. Ол үшін комментарийлар қалдыру керек, нравится басып и Instagram каналына тіркелу керек. Шарттар өте оңай, ешқандай қиындығы жоқ. Зато 26 түрлі глиномелді ұтып алатын мүмкіндіктеріңіз болады. Керемет қой. Для пробы болса да 26 түрлі. Вообще суперский возможность. Қапы қалмай қатысыңыздар. Маған тіркелуді ұмыт кетпеңіздер. Ал барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Осы ұтыстар сіздерге бұйырсын.